Бүгінгі таңда елімізде мемлекеттік қызмет түрлерін пайдалану барынша жеңілдеп келеді. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында халыққа қызмет көрсету орталығы бір өтініш қағидасын іске қосты. Осы орайда қалта телефоныңызға келген хабарламалар арқылы сәбидің туу туралы куәлігін алып, бала бақша кезегіне тіркей аласыз. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының атауының өзі айтып тұрғандай, біз бірінші кезекте осы мемлекеттік қызметтерді азаматтарға көрсету үрдісін барынша жеңілдетуге, ыңғайлы етуге тырысамыз. Бұл біздің миссиямыз. Осы міндетімізді атқару барысында біз әрине бүгінгі күнге дейін көрсетіліп келе жатқан мемлекеттік қызметтерді барынша жеңіл қылдыруға, оларды оңтайландыруға барлық жолдарды қарастырамыз. Цифрландыру жүйесі халықтың тұрмыс сапасын жақсартуды бағыт қалған. Алпауыт мемлекеттердің барлығы ұстанатын жаһандық үрдіс. Елімізде 29 желтоқсаннан бастап қолданысқа енгізілген бұл қызмет түрі бойынша 1700-ден астам туу туралы куәлік жасалып, 600-ге жуық сәби балабақша кезегіне қойылған. Жақында ана атандым. Қазіргі уақытта балаға куәлік алу үшін бұрынғы уақыттағыдай халыққа қызмет көрсету орталығына барудың қажеті жоқ. Бұл жоба әсіресе жаңа жас босанған аналар үшін өте ыңғайлы. Жаңа технология көпшілікке жеңілдік тудырып жатыр. Үлкен шаруаңызды енді үйден ұзамай-ақ бітіруге болады. Мәселен, темір тұлпарыңызға лайық деп тапқан автономерге электронды түрде тапсырыс беру жолдары да қарастырылған. Азаматтарға арналған мемлекеттік корпорациясының ішкі істер органдарымен бірге осы жылы енгізген тағы бір жаңалығының бірі, ол өзіміз халық арасында айтатын әдемі тартымды автомобильдерге тағылатын номерлерді сатып алу мүмкіндігін кеңейттік. Осылайша IT саласы қоғамның әр саласында жетіліп келеді. Білікті ел болуымыз үшін осындай бастамалардың көп болған абзал. Ерболат Еркебұлан, Санат Ілияс, Талғат Жасыбай, Асыл Арна, Арнайы Астанадан.